Мектеп бітіргеніңізге қанша жыл болды? Мен мектепті 94 жылы бітірдім. 10 жылдан асты. 11 жыл. 16-да бітірдім, почти 10 жыл болып қалды. 5 жыл болады. 12-де бітірдік қой, сана десең, иә. Мектеп нешемен оқыдыңыз? Мектепті ма, тоғызыншы классқа дейін беспен оқыдым, 10, 11 үшпен, арасында екіде болды, короче. Ойбу, мен оқыған кезде баға таппай қалғанмын, иә, үш пен төрт. Төрт пен беске дей салайын. Прям отличник болған жоқпын, бірақ ең артында да болған жоқпын. Мен тоғызыншы классқа дейін беспен оқығанмын, нормально оқыдым. Төрт пен бес. Мектепте нешінші атаман болдыңыз? Точно бірінші емес, бірақ өзім барып ұрынбайтын, бірақ тиіссе, төбелесетін до конца. Сөзін ашығы, бірінші атаман болмадым. Бізде бір 15-16 балада болды где то бір, солардың арасында бір алтыншы, может. Мектепте мен конкретно мойындаймын, черт болдым. Бәрі айтады ғой, ой, бірінші атаман болдым, андай болдым, черт болдым мен, мойындаймын. Андай бұзық болғаныңыз, тентек болдыңыз ба? Өте емес енді, бірақ иә, тоғызыншы сыныптан кейін шығарып жіберді мені. Сол үшін осы өнерде жүрмін қазір. Сегізінші сыныпқа дейін былай былай бұзықтығым болды, кейін басылдым. Қатты бұзық болдым деп айта алмаймын, бірақ тиіскендерді енді аямайтын, енді төбелесіп қалатын да кездеріміз болатын.